Биыл Шырайлы Шу ауданына 90, ал Шу қаласына 60 жыл. Осыған орай аудан әкімі Нұржан Календеровтың қатысуымен мерекелік шара ұйымдастырылды. Рәсім алдымен өңірдің өсіп өркендеуіне сүбелі үлес қосқан азаматтар жайлы жазылған Шу өңірінің энциклопедиясы, сонымен қатар Шу өңірі ақындарының антологиясы кітаптарының тұсаукесерімен басталды. Даңқ аллеясындағы еңбекерлерінің де қатары толықты. Одан бөлек жауынгер даңқ орденінің толық иегері Михаил Перепеловтың бюсті және Сапахов, Жібекбай мен Вотчел Филипптің де мүсіндері ашылды. Халық қалаулыларда назардан тыс қалмады. Шу ауданы мәслихатында осы атаулы күнге орай жиын өтіп, депутаттар мерекелік медальдармен марапатталды. Елдің қалыптасып, өңірдің жетістігінің бәрі осы Шу өңірінің азаматтарының арқасында. Өздеріңіздің арқаларыңызда жасалған еңбек, жазылған кітаптар, шығарылған күйлер осының бәрі Шу өңірінің, Шу қаласының даңқын, абыройын асқақтатып, дүние жүзіне жайылды десе де болады. Мереке құтты болсын. Мынау бүгінгі туындылар бір жақсы нәрсе болып шықты деп есептеймін.